Дорогие друзья, я Берик Исмаилов. Сегодня я хочу вашему вниманию предоставить, вернее показать вам, как в домашних условиях, сидя, допустим, у экрана ваших телевизоров, сидя, например, в сотовых телефонах, в Инстаграм, в социальных сетях, сделать, в общем-то, маску. Маски, конечно, актуальны в связи в нашем карантине, в связи с коронавирусом. Поэтому в социальных сетях показывают самый элементарный крой масок, обычный квадрат, но, как правило, их делают, конечно, очень, таких синтетических тканей, которые практически можно носить всего пару часов, потом выкидывать. А каждая хозяйка, в общем-то, хочет, наверное, когда тем более многодетные мамы, чтобы эти маски были все-таки многоразовые. А как их сделать и чертеж, и более доступно, я хочу вам, вашему вниманию сейчас объяснить и показать конструкцию вот конкретной маски. Вот в данном случае маска, она вот такого плана. Вот она, видите, форма. Вот маска это очень удобная. Это с плотной хлопчатобумажной ткани. Вот эта часть как раз выкладывается в подбородок, а это закрывает как раз вот верхнюю часть. Вот она. Вот на доске конкретно я показал вам чертеж данной маски. У меня вот такого плана, это две детали. То есть, получается, смотрите, полоска 14 на 15. Обратите внимание, 14 на 15. Два слоя. Это левая и правая сторона. Теперь сюда откладываем 4 сантиметра. Сюда 4, вниз 3 сантиметра, 3 сантиметра. И плавно вот так вот провести. И то, что более круче здесь, вот видите, это верхняя часть маски, к носу проходит, это подбородок. Вот такую деталь можете выкроить. То есть в конкретном случае у нас получается вот такая вот деталь. И теперь внутри этой детали можете еще такие полоски выкроить. Повторяет как раз форму вашей маски. Вот она, видите? Вот теперь смотрите, я теперь смотрите, вот она у вас маска, вот и крою. Ткань 2 слоя. Теперь, чтобы раскроить, я должен сюда обязательно дать шов 1 сантиметр по периметру. Припуски на швы. Былай қойып міне тағы да қойдым. 1 сантиметрден бердім. Бұл 3 қабаттық маска болайын деп тұр. 4 қабат істесеңіздер де болады. Және де осыдан тағы 1 қабат алайын мінекей. Мына 3 қабаттық маска. Вот енді тігуге кірісеміз. Мынаны былай қойдық мінекей. 2 қабат болды. Және де мына бетіне тағы да 1 қабатты қойып жіберуімізге болады міне. Ішіне. 3 қабат болады сонда біздің маскамыз. Қараңыздар. Міне 3 қабат тұр мінекей. Теперь мынаны қалай қыламыз міне? Қараңыздар міне. Мынаны бір-біріне қосамыз. Теперь так вот. Мынаны қосып жіберейін тағы. Және мына слойды қосып шығамыз міне 2 қабатта міне. Тағы да осы. Осыны алып міне. Мынау үстіңгісі. Міне. Вот получилось у меня. Вот эту часть прошили. И у нас вот она линия, видите? Одна деталь. Точно так же мы отстрачиваем вторую деталь. Внутрь закладываем еще 1 слой. Именно на уровне носа. Сейчас сообразите, в чем суть. Вот она. Теперь ваша задача сложить вот эти 2 детали между собой. Вот таким вот образом, смотрите. Вот. И отстрачиваем вот этот шов и вот этот шов и выворачиваем на лицевую сторону.
Мына жағын тіктім. Және мына жағын тігу керек мінекей. Теперь выворачиваем на лицевую сторону. Мына жаққа айналдырған кезде бізде мына жаққа айналғанда мынандай болып шықты мінекей. Останется теперь отутюжить разные стороны. Түктеп алайық мұның бәрін бүйтіп. Очень хорошо надо утюгом отутюжить вот эту часть. Екі жағын былай үтіктеп шықтық біз мінекей, чтобы более аккуратнее было мінекей. Екі жағын үтіктеп, екі ортаға резинканы тігіп жүру керек. Теперь мына жағына мына былай жасадық. Енді екі шетіне мына жерге салып, резинка салып, резинканы тігіп жүру керек. Прикладываем сюда резиночку. Және де мына жағын. Резинканың ұзындығы 15 сантиметр. 15-16 сантиметр резинке. Және де мына бетіне бұлай резинка алдық. Келіп мына жерге бұл масканы енді біз тұз суға саламыз. Тұз суға салып, ыстық суға бір қайнатып алып, шаймау керек. Соны кептіріп, және де тұз болғаннан соң мына өтер еркін бұны былай ыңғайлы. Аман болыңыздар.